Сәлем, достар! Сәлем, тата. Бүгін біз өте күшті, қызықты ойын ойнайын деп тұрмық қой, да, Әсия? Иә. Қандай ойын ойнаймыз? Пол? Ол ойнамыз. Пол ойнаймыз. Бүгін біз күшті, қызықты ойын ойнайын деп тұрмық қой. Қандай ойын ойнайын деп тұрмық? Япа. Яба ма? Иә, достар, біз қазір «Пол — это лава» деген ойнаймыз. Өте қызықты және де қорқынышты ойын болады. Ал кім бірінші бастайды екен? Сулифа емес. Сулифа. Ойынды бірінші мен бастаймын. Алақай. Менің ботинки батты. А, сен бастайсың. Бірінші үлкен бастайды ғой, Әсия. Үлкен мен бастаймын, иә? Сен күт осы жерде, иә? Давай, Аптай бастайды бірінші. Ал, Аптайға удачи деп айт. Айти. Үй, жаным. Кеттік, Айша бастайын деп жатыр. Мынаны басам ба? Иә. Ал, бірінші мен бастаймын. Бізде мынадай бар. Еще мынадай не бар? Сен бүйтіп жүрген кезде аяғың жерге тимеу керек қой, иә? Иә, самокат болғанда аяғың жерге тимеу керек. А, сен бар ғой. Иә. Давай, өте ала ма екен Айша? Қиын ба, не? Неге, қызым, ана жақ көрген кезде кетсін. О, шөпті өтті Айша. Ботинки батты. Енді бізде мына жерге, кухняға келеді де, күшті Иә, мен жерге. қазір демалып аламын, күшті демалып отырмын, жеп аламын. Не жесем екен? Ботинки батты. Айша күшті. Өте дәмді, достар. Бітіп отырмын. Күт, Әсия. Йогурт сен. Мә, рахаттанып демалып отырсың ғой сен. Демалып уақыт бітті ма? Тағы отырсам ба? 2 минут уақытың бар. Онда жеп аламын. 2 минут не істейсің? Йогурт жеймін, достар, мынандай күшті йогурт бар екен. Черника ма, білмеймін вообще. Тимейсің молоко. Давай, бір минутың бар. Мә, сен рахаттанып демалып отырсың, демалып ал. Қазір мына жерде қиын ойындар күтіп тұр сені. Қиын ойындардан өтіп кетемін ғой. Қандай дәмді. Мә, виноград жеп алып. Сен ұтып қалмайсың ба Әсиядан? Ұтылмаймын. Сенің Асиядан уақытың өтіп болды. кетемін. Айшаның уақыты болды, 2 минут болды. Кеттік келесісіне. Ой. Мына сучикке өту керек аттап. Сосын екінші сучикке өту керек. Маған Әсияға өтеді. Өте алады Әсия. Мына жерге өту керек. Има, весімді көріп қалдыңдар ғой. Сосын бізде екіншісі, бұл өте жіңішке, өте ала ма екен точно? Әсия, көмектес, лопата. Кәне, мен алдына өтіп кетейін, мен сенің алдына өтіп кетейін, күте тұр. Отыр. Кеттік, ал мына жерде тұр Айша дейтін. Қалай мінсем екен? Мына шелекке өте ала ма екен? Не істеп кетпей ма ойында? Бұл бізде қиын болып жатыр. Енді мына аю дейтін қиын болады. Бұған секіріп, еще тұруды айтшы, қозғалып тұратын аю қандай? Бір, екі, үш. Өтті. Енді бізде кезекте Аюға мынаған массаж істейміз. мынаған секіреді, сосын барып мынаған секіретін болады. Оңай енді. Құттай қалды, достар. Мен қазір ана тұрған тәттілерді жейтін боламын. Мына жерде күшті тәттілер бар. Кеттік, бісміллә. Давай, давай. Ух. Енді қиыны бұл мынау дейтін, достар, андай ғой, бүйтіп мындай ғой, в общем, бұдан өте ала ма, білмеймін She's енді. crying, you know. Давай, өте аласың ба? Осы жерге өтсе, уже мына жаққа секіріп келе Ана алады. жерде бассаң, ана жерге бара аламын. Иә, ана жерде секіріп келу керек мына жаққа. Айша өтті. Енді мына жерде қалаған, білмеймін, екі үш вкусняшкасын алуға болады. Нені алсам екен? Мен Ореоны аламын, достар. Орео. Және де мынаны аламын. Сол. Енді Әсияның кезегі келді. Қорқып тұрсың ба, Әсия? А, жете аласың ба? Давай, сен аттаймыз, секіре аласың ба? Әсия, давай, мынадан секіру керек. О, енді мына жерде бізде мынадай не бар, самокаттан күшті айдап өту керек. Ал, давай, самокатқа жетіп ал. О, жерді баспаймыз. Мына жерде көмектесіп жүріп жатыр. Әсия енді кішкентай ғой, жақсы. Айша үлкен болды деп па? Міне, осы жерден Әсияға көмектесіп жіберуге болады. О, енді, Әсия, қара, Әсия, қара, мына тапчикін басасың. Тапчикін киіп ал аяғына. Аха, тапчикін киіп ал. Бері қарай кел, бері қарай, мына жаққа. Бірінші мына жерде перекус жасаймыз. Аха. Anne. Тапчикін шешіп, мында отыр, стульчикке, стульчикке отыр, Әсия. Аха, стульчикке отырады. Енді перекус жасайсың, 2 минутың бар сенің. Йогурт жейсің ба? Давай, йогуртын же. Ben açacağım. Мә, Әсия, сен тез өттің ғой ана жерден. Саған қалай, қиын болып жатыр ма? Ne? Нормально ма? Ya. Давай, жеп ал. Ал, 2 минут уақыты бар Әсияның. Міне, 2 минут уақыты бар. Қазір уже 6 кеткенде кері ойнайтын болады Әсия. Оңай болып жатыр ма саған, Әсия? Қазір мына жері қиын уже. Ал, давай, жеп ал. Bakın bakın. Басасың. Ей, мына жерде басып отыру, а то сен ұтылып қаласың. Давай, уақытың бітейін деп жатыр, перекустың уақыты бітейін деп жатыр сенде. Мына жерде күштеп демалып алып жатырсың ба сен? Мхм. Жеп ал, давай. Açtım. Çocuk kadın. Сенің уақытың бітті, Әсия, кетті келесіге. Ол, таста, уақытың бітті. Түспе, түспе, түспе. Осы жерден мында секіресің, кел, стульчикке секіресің. Давай, сен өте аласың, молодец, Әсия. Давай, давай. О! Эх ты, Әсия. Kaka batmıştı. Қорықпа, қорықпа, молодец, тұрып тұр. Енді мына жерге секіресің, отыр да, мына жаққа секір. Кішкене çocuk kadın. Секір, ал соған, секір, секіре аласың, давай, давай, давай. Давай, давай, Әсия, қорқып тұр. А, қорықпа, қорықпа, давай, давай, давай. О, молодец, Әсия. Енді мынадан өте аласың ба? Баса аласың ба мынаны? Баса алмайсың ба, не? Давай, секір. Давай, секіріп көр. Ұтылып қаласың, а то. Секіріп көр, ал. О, енді мына шелекке келу керексің. Bitti başım. Бүйтіп сүйресейші. Молодец, Әсия сүйреп жатыр. О, шелекке келді Әсия, ура! Молодец. Әсияда енді мына жерде аю бар. Аюға секіру керек ол дейтін. Давай, секір, ал. О! Молодец, Әсия. Енді мынаған секіре аласың ба? Давай, давай, давай. О! Ура! Кеттік, столикке тұрып тұр. Аха. Давай, енді қоянға секір. О, қақты алдың ғой сен. Иә, иә, молодец, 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 молодец. Давай, давай, давай. Мына жерге секіріп түсесің ендіке. Жетті, Әсия, молодец. Енді секіріп түс мына жаққа, тәттілерге секіреміз, кеттік. Бір, екі, үш. Ура! Достар, Әсия жетті, молодец. Сен қайсысын жейсің енді? Мына жерде неше түрлісі бар ғой. Фрутелланы жейсің ба? Аха, тағы қайсысын аласың? Мен отағасым. А? Мен отағасым. Давай, же ал сол жерден. Қашағын береді. Давай, маған бер. Мына жерде вкусняшкалардың бәрі сендердікі ма енді? Алақай. Әсия, сен қалай келдің? Оңай болды ма саған? Қалай түстің, бәріне өттің ба? Ема. Молодец, Асикош. Вай, рахмет. Давай, же ал. Отағасым. Тәтті ма екен? Мынау білейін. Ненің дәмі шығады? Қашақ. Мандарин дәмі шығады дейсің ба? Эх ты, тағы не жейсіңдер? Мына жерде күшті заттар Не бар күшті ғой. екен мынау. Сок. Мен ішімеймін. Давай, іш, ал. Қашымен абы. Мен не Сен ал. Мына ананас жеп қарайсың ба? Қаш. Мына приколыңдар. Е, бургер чупа чупс па? Үміт жағын. Қашпаймын. Ей, Абытайға да біреуін бересің. Спасибо. Давай, ашып жеп көріңдерші, қандай дәм шығады екен. Бүгін неге? Екі түрлі түсті. Иә, анау лимонный сияқты. Ой. Пик. Давай, жеп көріңдер, ненің дәмі шығады, күшті ма? Маршмеллоу сияқты. Күшті екен. Достар, сіздерге видео ұнаса, Так, тіркелеміз. Тіркелеміз. Пока пока. Пока пока.